облысымызда үш күн бойы автобус алдын алу шарасы өткізілді нәтижесінде 326 жол ережесін бұзу фактісі анықталды оның ішінде бір жүргізуші қоғамдық көлікті мас күйінде жүргізсе енді бірі жүргізуші куәлігінсіз автобус тізгініне отырған жол сақшыларын жолаушы тасымалдаушыларды қатам бақылауға алуына себеп жоқ емес жыл басынан қоғамдық көліктің қатысуымен үш жол көлік оқиғасы тіркеліп бір адам көз жұмған қаламыздағы үлкен сұранысқа ие номер 43 үшінші бағыттағы автобусты басқарған мына азаматтың жүргізуші куәлігі жоқ болып шықты полиция қызметкерлері рұқсаты болмаса да жолаушы тасымалдаған жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырды бұл үш күн бойы жүргізілген алдын алу шарасы барысында анықталған ереже бұзу фактісінің бірі ғана жол сақшылары көп жағдайда автобус тізгіндеушілер көлік жүргізіп келе жатып ұялы телефонмен сөйлесу жылдамдық арттыру секілді ереже бұзушылықтардың жиі кездесетіндігін айтады в рамках данного мероприятия дөрекі ереже бұзу оқиғаларына басты назар аудардық олардың қатарына жылдамдық арттыру тиісті құжаттардың болмауы жол жүру ережесін сақтамау кіреді жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында жүргізушілерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді дегенмен соғанда да қарамастан тәртіп бұзатындар қатары азаймай тұр полиция қызметкерлері көп жағдайда қоғамдық көлік жүргізушілері өз жолаушыларының өмірі үшін жауапкершілік сезінбейтіндіктерін айтады мәселен жыл басынан ғана қаламызда автобустың мен үш жол көлік оқиғасы келген. кесірінен бір адам көз өз кезегінде жүргізушілер тәртіп бұзу әрекетін кесте тығыздығымен жолаушылар санының артуымен түсіндіреді дегенмен қандай себеп болмасын заң баршаға ортақ дейді полиция алмас жакенов жол ережелерін бұзу себептерін қоғамдық көлік жүргізушілерінің басым бөлігі күнделікті жоспарды орындау үшін жанталасамыз деп түсіндіреді бірақ асығып тәртіп бұзудың артында адам өмірін тұрғандығын естен шығарып жатады кейбірі байқамай қалдық деп ақталады бірақ бұл да жауапкершіліктен құтқармайды тәртіп сақшылары қала тұрғындарын қоғамдық көлік жүргізушілер тарапына жасалған заң бұзушылыға әрекеттерін хабарлауға шақырады жол ережесін бұзу немесе жол көлік оқиғасына қатысты бейіне жазбалар мен фотосуреттерді полицияның әлеметтік желілердегі парақшаларына жіберуге сондай ақ 102 екі бойынша да ақпарат жеткізуге болады аяжан дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.